Ақтөбе облысында да көлік қозғалысы шектелді. Енді облыс аумағына арнайы рұқсат қағазымен ғана кіруге мүмкіндік бар. Әрбір елді мекеннің кіреберісіне орнатылған бекеттер тек азық-түлік пен дәрі-дәрмек тасушыларды өткізеді. Сондай-ақ өнеркәсіптік, ауыл шаруашылық кәсіпорындарының үзіліссіз жұмыс істеуін қамтамасыз етуге арналған тауарлар мен материалдарды таситын көліктер тоқтатылмайды. Бұл Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізі, сондықтан бұл жерде көлік нөпірі сәл уақытқа да саябырсымайды. Мысал үшін дәл қазір 100-ден астам автокөлік жиналған, бірақ олардың рұқсат етілгендеріне ғана санитарлық дезинфекциялау мен жүргізуші мен жолаушыларының температурасын тексергеннен кейін сапарын жалғастыруға мүмкіндік болады. Облыстың елді мекендерінен тысқары шығуға транзит көліктерге немесе үйіне бет алған жандарға ғана рұқсат етіледі. Мәселен, белгілі бір себептермен Ақтөбе өңірінде қалып қойған өзге аймақ тұрғындары жеке құжаттарын көрсетіп жолға шыға алады. Сондай-ақ сапардан келе жатқан ақтөбеліктерге кіруге кедергі жоқ. Дегенмен алғашқы 12 сағат ішінде тек бір блокпосттың өзінен 50-ге жуық көлік кейін қайтарылды. Ал облыс көлемінде 40, Ақтөбе қаласының айналасына 7 бекет қойылды. Сарбаздар тас жол бойынан бөлек ен даланында бақылауға алды. Себебі тәртіпке мойынсынбай кедергі бекетін айналып өтпекші жандар да болған. Машиналар да болды, адамдар да осы жолмен кезекке тұрғысы келмей жолдан айналып өтіп тәртіпке бағынбайды. Біз ол адамдарды тоқтатып, ескерту жасап, содан кейін ары қарай босаттым. Автокөлік қозғалысына қойылған шектеумен қатар індетті тоқтату мақсатында Ақтөбеден пойыздар да шықпайтын болды. Уақытша қолға алынған бұл шара біраз жолаушыларды абдыратып тастағаны рас. Мәселен, Марат Рахметов 4 жасар бөбегімен үйіне жете алмай әлек. Байқоңыр тұрғыны көршілес Орынбор қаласындағы ауруханалардың біріне баласын емге апарған. Қайтарда көлігім темір жол болар деген үміті ақталмапты. Мен қайдайық десек, пойыздың бәрін тоқтатып тастаған. Билет жоқ, таксидің бағасы ұшқынып тұр. Қанша сұрап тұр такси? 20 мың адам басына. Адам басына. Салон енді есептей беріңіз, 100 мыңға дейін кетіп қалады. Қазір вокзалға билет тапсырам деп келген жолаушыларға ғана кіруге рұқсат етілген. Себебі бүгіннен бастап барлық бағыттағы темір жол байланысы тоқтатылды. Бұл шаралар өңірде індеттің одан әрі жайылмауына себеп болуы тиіс. Айта кету керек, Ақтөбеде 3 азаматтың вирус жұқтырғаны белгілі. Соңғы дерек бүгін тіркеліп отыр. Науқас азамат бұған дейін Египет елінде болып келген. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.